енді рет ретмен мемлекет басшысы орталық сайлау комиссиясының төрағасын қабылдады берік имашев президентке екінші жарты жылдықта өтуі тиіс аудандық маңызы бар қалалардың ауылдық округтердің кенттердің әкімдерін тікелей сайлауға қатысты дайындық жұмыстары туралы баяндады сонымен қатар пандемия кезінде өтетін сайлауда азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету шаралары талқыланды сондай ақ мемлекет басшысы ішкі істер министрі ерлан тұрғымбаевты қабылдады кездесуде еліміздегі криминогендік жағдай жалпы атқарылған жұмыстар туралы мәлімет бе берілді ерлан тұрғымбаевтың сөзінше биыл қылмыс деңгейі 13%-ға қысқарған тонау орлық және бұзақылық 37%-ға астыр келген. қасым жомарт тоқаев ішкі істер органдарын цифрландыру жол апаттарының алдын алу жұмыстарын жандандыру бойынша тапсырмалар берді президент сонымен қатар ақпарат және қоғамдық даму министрі аида балаеваны қабылдады мемлекет басшысына министрліктің ақпараттық саясат пен азаматтық қоғамды дамыту бағытында атқарып жатқан жұмыстар жайында баяндалды атап айтқанда мемлекеттік саясаттың өзекті мәселелері бойынша ақпараттық түсіндіру жұмыстарына оның ішінде волонтерлық қозғалысты және экологиялық ағарту шараларын одан әрі дамытуға ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы аясында атқарылатын іс шараларды жүзеге асыруға қатысты бұған дейін берген тапсырмалардың орын орындалу барысы айтылды президентке қоғамдық кеңестер туралы және ақпаратқа қол жеткізу туралы заңнамаларға енгізілген жаңа түзетулердің жүзеге асырылу туралы да есеп берілді сондай ақ министр қасым жомарт тоқаевтың қоғамдық бақылау волонтерлық және қайырымдылық қызмет туралы жаңа заң жобаларын әзірлеу жөніндегі тапсырмаларының орындалу жайында баяндады кездесу соңында президент министрлікке бірқатар нақты міндет жүктеді